Жайхунда еслетер жегде шапаным, геушке жеткізбей заман тезлігі, аралдың бойында ана уатаным, қарыя, қараса екі көзімнің. Тарих, бұл келешек, өзім, өзлігім. Ассалаум алейкум, азиз, АТВ телеканалымыздың ең тұрақлы ықыласпентлері, сіз күткен өзлігім көрсетуі және бір мәрте сіздің пайызлы шаңырағыңызда мейманда. Әлбетте көрсетуіміздің тек арғы мақсеті қарақалпақ халқының мәлелігін, үрп әдет дәстүрлерін, атадан балаға мирас болып қалған ойларын, тарихи орыларымен біргелікте естеліклерін ұлымаластырып айтқанда, қарақалпақ халқына тән болған бәрше бағалы мағлұматларды сөз етуші көрсету болып есепланады. Көрсетуіміздің тек арғы мақсеті болса, келешек әулетқа қарақалпақ халқының тарихын, үрп әдет дәстүрлерімен біргелікте бәрше қарақалпақ халқының мүлі үрп әдетлерін бүтіндігінше шеткер беру болып есапланады. Демек, біз көрсетуіміздің бүгінгі санында Қарақалпақстан Республикасында музейлер хақында сөз етпекшіміз. Әлбетте, бұндағы тек арғы мақсетіміз, біз білеміз, музейлерде ең дәсілеп Қарақалпақ халқының мүлейлігін көрсек болады. Яғни, музейлер бұл Қарақалпақ халқының айқын айнасы десек, еш қателеспеген боламыз. Демек, қазір біз сізлерменен болса, Қарақалпақстан Республикасы тарихы һәм мәдениеті мемлекеттік музей хақында кеңінен танысамыз. Мархамат. Музей бұл ең дәсілеп халықтың өмір баяны. Өтміштен бүгінгі күнге шекем сақланып келген шежіресі. Солай екен, музей арқалы сол үлкеде өмір сүруші халықтың тарихын, дәуір рухын көруге болады. Қай жерде мәдениет, рухият, ағартушылық қадірленсе, көздің қарашығында қастерленсе, сол ел перзентлері кәміл инсалар болып жетілседі. Осындай ағыла пазилетлерді өзінде жәмей алған дәргайлардың бірі болып, халқымызға өзінің игілікті істерімен көзге танылып келген өзінің сан-санақсыз бай экспонатларына ие. Қарақалпақ мемлекеттік өлкетану музейі Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің 2017 жыл 11 декабрдегі 2017-2018 жылларда мемлекет музейлері жұмысларын жетілістіру һәм материалдық техникалық базасын және де бекемлеу бойынша комплексті ілажылар дәстүрін тасдиқлау хақындағы 975 салы қарары менен Қарақалпақстан Республикасы тарихы һәм мәдениетті мемлекеттік музейі деген жаңа атамаға ие болып, оның құрамына Мойнақ районындағы экология һәм елдік қала районындағы тарих һәм археология музейлері біріктірілді. Бүгінгі күнде Мойнақ районындағы экология музейінің имаратына қайта реконструкция жұмыслары алып барылған. Соның мен бірге филиалда 267 дана экспонат сақтанып келінбекте. Елдік қала районындағы тарих һәм археология музейі фондында болса, 2381 дана экспонат сақланып келінбекте, хамде көргізбелер шүлгеместіріп тұрмақта. Еліміздің ғарисізлікке ерсуінің шарапаты мен біздің тарихымызға, қадіретларымызға айрықша ітібар қаратылып, бұл ісілер нәтижелі әмелге асырылып келінбекте. Әсіресе, мүлі мирасларды сақлау, қадірлеп, қастерлеу, үйреніп, ізерлеу, оларды кең жәмиетшілікке үгіт-насиятлау жұмысларын алып барып атырған музейлерге үлкен диққат ітібар аударылмақта. Қарақалпақстан Республикасы тарихы һәмде мәдениеті мемлекеттік музейінің дүзілгеніне осы жылы 93 жыл толады. Бұл музей орайлық Азиядағы ең ескі ілімі ағартушылық мекемелердің бірі болып, ол ең дәсілеп Қарақалпақстанның бірінші пайтақты Төрткүл қаласында 1929 жылы бірнеше онлаған экспонат пенен өз жұмысын басылаған. 1932 жылы республикамыз пайтақты Төрткүлден Нөкс қаласына көшірілуіне байланысылы музей жаңа орайға көшіріледі. Бұл музейдің ашылуында оның дәсілепкі көшіркемлестірушілері Баскаков, Торчинская, фолклорист Алым Қалы Айымбетовлардың басшылығында музейдің кең жұртшылыққа танылды. Халық мәдениетінің ажыралмас бір бөлегі болып, музей һәм онда топланған мирастар халықтың өзгешелігін көрсетуде жоғары рухи дәрежеде қызмет атқарып келмекте. Музейде 80 мыңға шамалас экспонат топланған. Бұл экспонатлар 7 фондқа, яғни бағалы металлар, этнография, жаңа тарих, табиат, археология, фотосуретлер,
фотонегативлер өнерменшілік фондларында сақланып келінбекте. Музейдегі бейбаға экспонатлар, халқымыздың тарихы, табиаты, археологиялық естеліклері һәм оға да бай мүлі мәдени мирасларын өзінде сәулелендірген болып, музейдің бүткіл дүнияға танытуында үлкен ахметке ие болып келмекте. Әлбетте, сіздер мен біргелікте 93 жылық өзінің тарихына ие болған мемлекеттік музей хақында жақыннан танысып алдық. Демек, қазір болса біз өзлеріңізбенен Бердағатында Қарақалпақ әдебиеті тарихы мемлекеттік музей хақында да кеңінен сөз жүртпекшіміз. Мархамат. Қарақалпақ халқының ойшыл шайыры Бердақ Қарғабайұлының 170 жылық юбилейі мүнәсібетіменен 1998 жылы пайтақтымыз Нөкіс қаласында Бердақ атындағы музей шөлкелместірілген еді. Музейдің ымараты Қарақалпақ мемлекеттік университетінің жанында жайласқан. Бердақ Қарақалпақ халқының дәстүрлі тарихшыларына есепланады. Мысалы, оның шежіре шығармасында қарақалпақтардың генеалогиясы ашып көрсетілген, және де түркі халқылар хақында мағлұматлар берілген. Музейде тек арнан алғанда қарақалпақ әдебиетіне бағышланған экспозициялар орын алған. Әсіресе, араб, парсы һәм түрк тіліндегі жазба естеліктер сақланатын қол жазбалар залы осы жерге келушілерде айрықша қызығушылық тудырады. Сондай-ақ мүлі безену бұйымлары, һәм киім-кенжеклер, үйір өзгешілік бұйымлары һәм археологиялық табылмалар көргізбеге қойылған. Ең қуанарлысы Бердақ мүлі музейі 2021 жылы 13 апрель күні министрлер кабинетінің қарары тикарында Бердақ атындағы Қарақалпақ әдебиеті тарихы мемлекеттік музейі болып шөлкелместірілді. Һәм де бүгінгі күнде 7000-нан астам экспонатлар жинап, халқымызға мәдени қызмет көрсетіп келмекте. Әлбетте, көріп куәсі болғаныңыздай, Қарақалпақ мемлекеттік университеті жанында жайласқан Бердақ мүлі музейі бүгінгі күнде жастар тұрмысында қала берсе, бәрі Қарақалпақ тұрғылары тұрмысында өзінің біреулі орнына ие музейлер қатарында десек, еш қателеспеген боламыз. Демек, бізде нәубеттегі музей бұл Мойнақ районында жайласқан, ашық аспан астында жайласқан кемелер қойымшылығы, яғни кемелер музейі десек те болады. Келін кеңірек танысамыз. Ашық аспан астындағы кемелер музейі, яғни кемелер қойымшылығы. Бір уақытлары Мойнақ қаласында болған порттың орнында жүзеге келген. Қашанлардыр Арал теңізінің айдынында жүзіп жүрген балықшылық сурналары һәм баржалар керексіз болып қалғалықтан тат басып кеткен һәм бір байтлары асау болған теңіздің ұлтанында мәңгіге тоқтап қалған. 20-шы әсірдің 30-шы жылдары дүзілген Мойнақ қаласының тарихы балықшылық пенен тығыз байланысты. Ол Арал теңізінің жағасында жайласқан еді. Бүгінлігінде болса, теңіз Мойнақтан бір неше 100 километрге қашықлаған. Қала тек қана Орайлық Азиядағы ең ірі балықшылық өндірісі менен емес, бәлкім әжайып пляжлары һәмде балалар үшін демалыс орылары менен де ат шығарған еді. Қазір осы орылларда көлемі бойынша дүниеде 3-ші орында болған Арал құм-шөлісталық кеңістігі пайда болған. Бүгінгі күні ашық аспан астындағы кемелер музейінде 10-нан артық кемелерді көруіміз мүмкін. Бір уақытлары болса бұл жерлерде 100-ден артық кемелер болған. Көріп куәсі болғаныңыздай, біз музейлердің бәршесін Қарақалпақ халқының айнасы, яғни шежіресі деп айқын айта аламыз. Солай екен, біз көрсетуіміздің һәр бір санында осындай тарихи орылларды, әжайып естеліктерді өзлеріңізге сөз етіп бармақтамыз. Демек, бүгінгі көрсетуімізде осының менен өз жұмағына жетті. Бізден әлбетте көрсетуіміз барысында бағалы мағлұматларды алып, өзлеріңізге керек жерлерін ярлап алдыңыз деген ойдамыз, һәм әлбетте сіздерге
де ұсынысымыз, бізден алған бағалы мағлұматларды өзлеріңіздің перзентлеріңізге де шеткеріп берсеңіз болады. Себебі Қарақалпақ халқының тарихын біз бүгінгі әулетқа шеткерсек, келешек әулетқа да бұл бүтінлігінше жетіп барады деген үлкен сеніміміз бар. Демек осы орында болса, көрсетуімізді түсіруге жақыннан жәрдем берген бастаушыға өзінің ажайып түрдегі Қарақалпақ милли киімдерін ұсынған Мияссар той лепаслары салонына, сондай ақ бастаушы образын жаратқан Каприз гозалық салонына өзіміздің шексіз мінеташылығымызды білдіреміз. Әзіздер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Өзілігім көрсетуінің кезектегі санларында да сіздерменен әжайып мағлұматлар менен дидар көріскенше аман болың деп қаламыз.